Өткен түнде Қарағанды қаласының Багринская көшесіндегі 10-шы үйде өрт шығып, 3 адам мерт болды. Тілсіз жау 70 шаршы метр аумақты шарпыды. Оны 30-ға жуық адам 3 сағат ішінде ауыздықтаған. Әзірге өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Ең сорақысы, өрт сөндірушілер осыдан 3 күн бұрын ғана сол көшеде болып, қауіпсіздік шараларын өткізген екен. Дәл сол үйге барып, марқұм болған азаматшаның қолына өрт қауіпсіздігі туралы ақпараттық парақшаны тапсырған едік, дейді құтқарушылар.